Мен нөмірі 15-ші орта мектептің 4-ші А сынып оқушысы Шамран Жанарыспын. Менің бүгінгі тақырыбым көзілдіріктің шығу тарихы. Көзілдірік көздің оптикалық кемістігін түзету, күн сәулесінен, шаң тозаңнан, химиялық заттар әсерінен қорғау үшін қолданылатын құрал. Көзілдірік сәулені шынайтын плюс алыстан көргіштікті түзету үшін және сәулені шашырататын минус алыстан көрмеушілікті түзету үшін қолданылатын құрал. Көзілдірік екі жағы ойыс минус не екі жағы дөңес плюс шыннан жасалады. Көзілдіріктің пайда болуы. Көзілдіріктің қай жерде пайда болғаны жөнінде нақты дерек жоқ. Ол тарих беттерінде түрлі болып кездеседі. Мәселен, ежелгі Грекияда адамдар дөңес және ойыс айналарының ерекшеліктерін байқаған. Көзілдіріктің көп пайда болған жерінде солтүстік пен Азияның сонымен қатар Американың тұрғындары ойлап тапқан. Бұның бәрін жануардың сүйегінен жасаған. Ал Қытайда күңгірт дейтін көзілдірік болған. Бұны сот үкімі киген. Куәгерлер мен жазаланушылардың ішкі жан дүниесін байқап қоймау үшін қолданылған. Көзілдіріктің түрлері. Әйнек линзалар. Әйнек линзалар пластикалық линзаларға қарағанда жеңілдеу болып келеді. Әйнек линзалар қауіпті емес, бірақ ол сынып қалып көзге зиянын тигізуі мүмкін. Әйнек линзалар барларға айналмаған. Пластикалық линзалар. Пластикалық линзалар әйнек линзаларға қарағанда жеңілдеу болып келеді. Пластикалық линзаларда шығарудың алдыңғы орында тұрған елдердің қатарына Канада, Германия және Франция жатады. Жүзуге арналған көзілдіктер. Жүзуге арналған көзілдіктер 1950 жылы дами бастады. 1972 жылы Гай Киоплин жүзуге арналған көзілдіктер мен ұшуға арналған көзілдіктерді зерттеген. Аудармашы көзілдіктер. Аудармашы көзілдіктерді Жапонияның NES корпорациясында ойлап табылған. Бұл ғажайып құралдың аты телескоптер деп аталады. Бұл көзілдіктің екі шетінде камера болады. Бұл камера тек жапон тіліне аударылады. Телеғақтардың айтуынша бұл көзілдірік еш зиянын тигізбейді. Көзді қорғау. Көзді қорғау үшін ең бірінші көзге қоқым түспеуін қамтамасыз ету керек. Кітап оқығанда немесе іс тіккенде 30-35 сантиметр арақашықтықта ұстау керек. Құрамында А витамині бар. Тамақ ішу, темекі тартпау, ішімдік ішпеу, теледидар көп қарамау, 2,5 немесе 3 метрде қарау, кітапты машинада жатып оқымау, серуендегенде орман тоғайда көзге ботақ тиюін қамтамасыз ету, көзге қоқым түскенде бұл зиян. Мұндайда көзге ақ түседі. Менің атамның көзі нашар көреді. Мен атамды оптикаға апарып, көзіне дәл келетін көзілдірік алып бердім. Атам қатты қуанды. Енді көзін көрмеді деп қайғырмайды. Ұсынысым, балаларға арналған телефонның қорғайтын көзілдірік болса екен, оның құны қол жетімді болса екен. Назарларыңызға рахмет.